Hayırlı gün dostlar, bugün sizlerge bananın paydası turalı akbarat beretin bulamın. Eğer de bananın paydasını toluk bilginiz gelse, menin arnama tirkelip like basıp, komentariye kaldırıp, koğuraushanı basıdı unutmanızdır. Köpşilik bananı jemistir qatarına jatkızadı. Alayda ol jedek, en ülken banan ağaçının beyiktigi ortaşa esepmen 10 metr, al diametri 50 cm'ye jetedi. Onun bir sabağında 300 bananğa deyin boladı. Bul şamamen 500 kiloğa deyin tartadı. Sarı bananmen qatar kızıl tüsüste keng tarağan. Alayda mınday türü jumsaq bolğandıktan tasımaldağa jaramaydı. Seyşel aralarından biri Maoda sarı kızıl jäne qara banan öseydi. Bul jergilikti tırgındar üçün teniz önümdermen birge berletin taptırmaytın garnier bolıp esepteledi. Köngül küyde erettetin B6 dərumeni basqa jemistirge qarağanda banan da köp boladı. Kızığa banan dietası da bar. Alayda onun narılığı kartopka qarağanda 1,5 esege köp. Eğer bananı keptirse, kaloriyası 5 esege deyin öseydi. Sonday aq onun kuramında kali boladı. Ol adamın kalpti kısımda jürüğü üçün öte kajet. Sonumen qatar kali jürek bolşıq etin qataytadı. Banan kuramında sakaroza, fruktoza, jäne glukoza arası. Arkasında ol asqazanda tez әрі жеңіл қорытылып, бойға күш-қуат сыйлайды. Ертеде банан жемісін ертегі әлемінің жемісі деп атаған екен. Себебі дәм татсаң қарның тояды, әрі денсаулыққа пайдалы. Сондай-ақ шайқас ұрыстарда жараланған сарбаздар банан қабығын басып, жара тыртықтарын емдеген. Ескіде Италияда әнші әртістер тамақтары ауырмас үшін банан қабығын қайнатып ішкен екен. Үндістанда банан қасиетті тағамдардың бірі болып есептеліп, құтты қонақтардың алдына әкелінген. Еуропа елдерінде мектептерінде оқушыларға таңертеңгі және түскі ас кезінде банан береді. Себебі бананы баланың ойлау қабілетіне жақсы әсер етеді. Кубада бананды етпен бірге пісіреді. Банан Үндістан, Эквадор және тағы басқа әлемнің бірқатар оңтүстік елдерінде өседі. Бұл жемістің бірнеше сорттары бар. Біздің елде кең тарағаны Кавендиш, Гро, Мишель. Бұл сорттар ағаштан піспеген жасыл кейінде керіліп, бірден қораптарға жинастырылады. Жеміс ұзақ жол барысында өзі пісіп жетіледі. Табиғи үш қанттан бөлек банан құрамында алма қышқылы, ферменттер, минералды заттар, фосфор, магний, калий, кальций, натрий ағысы, Е дәрумендері бар. Банан диеталық тағам болып есептеледі. Жүйке жүйесі, анемия, жүрек, қан тамырлары, бауыр, бүйрек, өт ауруларының алдын алып, артық салмақтан арылуға жол береді. Банан ағзада қан мөлшерінің бір қалыпты болуы мен қан қысымының өзгермеуіне ықпал етеді. Сүйек, тырнақ, шаш өсіміне оң әсерін тигізеді. Аяқ қолдың мезгілсіз тартылуын, шаш түсімін теріге ерте әжім түспеуін қадағалайды. Ағзадағы зиянды қалдықтарды сыртқа шығарады. Өт, бауыр, асқазан жолдарын тазартады. Күйзеліс, көңілсіздік, стресс кезінде көмекке келеді. Көңіл күй гормонының пайда болуына септігін тигізеді. Бананды көп мөлшерде аяғы ауыр және жас сәбиі бар келіншектер, қарт кісілер, кішкентай бөбектер пайдаланғаны жөн. Сондай-ақ кез келген жанның күнделікті ас мәзірінде 1-2 тал банан болғаны абзал. Банан операциядан кейін, ауыр физикалық жаттығулардан кейін өте пайдалы. Ол ағзаны қалыпқа келтіруге мол үлесін қосады. Бұнымен қатар бананды шаршаған не ашуланған кезде емтихан сынақ алдында пайдаланған дұрыс. Банан таңдаған кезде оның сыртқы қабығы мен сабағына мән беріңіз. Сыртқы қабықта қара дақтар әрі өзі қатты болмау керек. Оның түсі бір қалыпты, үсті жылтырлауы керек. Банан қабығының да пайдасы күмісті тазалайды. Бананның қабығы көңі кетіп қалған күміс заттарды қалпына келтіреді. Ол үшін қабықты блендерден тыс пастасына ұқсағанға дейін су қосып еземіз. Артынан жұмсақ матамен күмісті тазаласаңыз, біртіндеп қара дақтардың кетіп жатқандығын көресіз. Бұдан кейін күмісті банан қабығының қалдықтарына тазартып жылтырату үшін жұмсақ матамен жақсылап сүртеміз. Аяқ киімге арналған жақпа май банан қабығының құрамындағы майлар мен балауыз оның аяқ киімді тазалап жылтырату үшін қолдануға мүмкіндік береді. Аяқ киімді қабықтың ішкі жағымен сүртіп, үстінен құрғақ матамен сүртіңіз. Тісті ағартады. Кәдімгі тіс пастасы мен тісіңізді тазалап болғаннан кейін тістеріңіздің үстін банан қабығының ішкі бөлігімен 2 минуттай сүртіңіз. Қабықта калий, кальций, магний, марганец және фосфор сынды минералдар тіске пайдалы.
әрі оны ағартуға септігін тигізеді. Артынан бананның қалдықтарын кетіру үшін тісіңізде тағы бір рет шуып тісіңізді ағарту үшін осылай күніне бір-екі реттен қайталап тұрыңыз. Тікенді шығарады. Егер денеңізде тікен кіріп кетіп, оны ала алмайтындай жағдай болса, тікен кірген жерге бананның қабығын ішке бетіне қойып, 24 сағатқа таңып қойыңыз. Банан қабында ферменттер тікенді терінің сыртына шығарып, жараның тезірек жазылуына септігін тигізеді. Жараны жазады. Бананның қабығының құрамында түрлі табиғи майлар мен ферменттер күннен күйеуден жараны тез жазатын қасиетке ие. Сонымен қатар ол қабының мен түрлі жәндіктердің шағуынан пайда болатын тітіркенуді де басады. Ол үшін бананның қабығын ішкі жағымен жараған немесе шағылған жерге қойып, таңып тастаймыз, немесе ысқылаймыз. Күніне бірнеше рет осылай істесеңіз, жара тез жазылып кетеді. Сүйелді кетіреді. Бананның қабығы қалғы емінде сүйелді кетіру үшін қолданылады. Ол үшін бананның қабығын іш жағымен сүйелдің үстіне қойып, бір күнге байлап қоямыз. Сүйел жоқ болып кеткенше осылай істеп жүру керек. Кейбір сүйелдер бір аптада кетсе, кейбіреулердің кетуі үшін бір айдай уақыт қажет. Псориоз бен безеуді кетіреді. Псориоз бен безеуді кетіру үшін бананың қабығын ішке қабат пен қабынған жерлерді сүртсеңіз, бірнеше күннен кейін өзгерістерді байқай бастайсыз. Банан қабығы минералдарға бай, теріге пайдалы. Егер күнделікті онымен бетіңізді, мойныңызды сүртіп тұрсаңыз, теріңіз ылғалдан әжімнің түсуі азаяды. Сіздерге берген ақпаратым ұнаса, арнама тіркеліп, лайк басып, келесіде қандай видео көргіңіз келеді, комментария қалдырып, қоңырау шалып басуды ұмытпаңыздар.